Барыңызға сәлем. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен қайнат балық қамырдың ең сәтті шығатын, ең дәмді жақсы рецептісімен бөліскім келеді. Бұл рецепті бұрыннан бері қолданып келем. Бұл қайнат балық қамырдан эклер, профитроли, сақты чурос, тағы да басқа десерттерді, пирожноларды дайындауға болады. Менің бірге болыңыздар, дайындау жолын көрсетемін. Ең алдымен кастрюльге осындай сары майды саламыз. Үстіне су құямыз. Және шым-шым тұз салып, орташа отқа қыздырамыз. Сары майымыздың толықтай еріп, суымызды қайнағанша отта ұстайтын боламыз. Ауылған шейін біз ұнымызды електен өткізіп қоюымыз міндетті. Ұнымызды електен өткізіп қою міндетті, сонда біздің қамырымыз жақсы көтерілетін болады. Не біздің суымыз осылай қайнай бастаған кезде отты міндетті түрде өшіреміз. Және де бірден ұнымыздың барлығын салып жібереміз. Жақсылап тезірек араластырамыз. Суымызды қайнатпаймыз, тек осылай қайнағанға шейін ғана ұстаймыз. Содан соң бірден ұнымызды салып жіберуге тырысыңыздар. Жақсылап осылай араластырамыз. Барлығы жаңағы ұны өзіне сіңіруі қажет. Тез-тез араластыру қажет. Міне біз 1 минуттай ғана араластырдық. Бізде қамыр болып кішкене жиналды. Енді осыны қайтадан жай отқа қоямыз. Қайтадан араластыруды жалғастырамыз. Яғни біз қамырымызды кішкене ғана кептіреміз. Осы қамырдағы артық суды кетіру үшін осылай отқа қойып, жақсылап араластырамыз. Түбінде осындай белый налет шыққан кезде міне, бұл белая рубашка деп аталады кондитерлікте. Енді осыдан оттан алып, кастрюлімізді кішкене ғана 1-2 минуттай суытамыз. Шамамен тек қана 1 минуттай ғана суытамыз, қатты суытып қажет емес. Қолымызды осылай ұстап қараған кезде қатты ыстық болмауы тиіс. Егер қатты ыстық болса, біздің қазір жұмыртқаларымызды салған кезде олар пісіп қалады. Тез суы үшін мен осылай жайлап араластырамын. Сонда арасында суық дұрыс қалыпқа келеді. Енді ақырында бір-бірден жұмыртқамызды саламыз. Содан соң жақсылап араластырамыз. Басында салған кезде біздің жұмыртқамызда қамырымыз осындай қалыпқа енеді, бір келкі болмай, бір-біріне жабыспай. Оған мән бермеңіздер, араластыруды жалғастырамыз. Жақсылап барын араластырамыз осай. Не ұзақ араластырғаннан кейін жайлап-жайлап бір қалыпқа енеді осылай. Осылай бір қалыпқа енгеннен кейін екінші жұмыртқамызды салып, дәл солай араластырамыз. Бұл жерде қолдың күші қажет, сонымен қатар сіздің араластырғышыңыз, яғни қасығыңыз, немесе мен сияқты ағаш таяқшаңыз осындай қатты болуы тиіс. Үндетті түрде осылай жақсылап араластырамыз. Міне тағы да қалыпқа келді. Енді үшінші жұмыртқамды саламын. Негізі мен ингредиенттердің астында белгілен кезде мен 4 жұмыртқа, 5 жұмыртқа деп белгіледім. Негізі жұмыртқаның қанша салу керектігі сізге ешкім нақты айта алмайды. Өйткені жұмыртқаның көлемі әркімде әртүрлі болады. Егер кішкентай жұмыртқа болса, тіпті сізге 3 жұмыртқа, 4 жұмыртқа да жетіп қалады. Сол себептен сіздерге қазір көрсетем, қандай консистенцияға дейін біз араластыруымыз қажет. Бізде қазірше мынадай консистенция болды. Бізде консистенциямыз қамырымыз кішкене ғана ағып тұруы қажет. Әлі де жұмыртқаны қосуды қажет етеді. Мен 4-ші жұмыртқаны қосамын. Дәл солай тағы да араластырамын. Міне бізде консистенциясы кішкене сұйықтанып келе жатыр. Енді мен 1 жұмыртқаны толықтай қоспаймын. Бұл пайдаланайын деп жатқаным 5-ші жұмыртқа. Оны шайқап барып кішкене ғана қосамын. Маған керек консистенцияны алу үшін осылай істеймін. Сіздерде 3-ші, 4-ші жұмыртқаны қосқаннан кейін міндетті түрде консистенциясына қараңыздар.
Мінекі 5-ші жұмыртқаның жартысын қосқаннан кейін мен өзіме қажетті консистенцияға жеттім. Қараңыздар, қамырымыз осындай болу қажет. Осылай ағып тұру қажет. Бұны птичий язычок деп те атайды. Осындай болу қажет. Және де қамырымызды бұлай қараған кезде ол жылтырап тұру қажет. Яғни глянцевый болу қажет. Осындай консистенцияға жеткен кезде біздің идеальны қайнатпалы қамырға жеттік деген сөз. Біздің қамырымыз дайын. Енді осыны қазір мен кондитермен шобына саламын. Осылай жайлап қана ағып тұру қажет. Мен жартысын алып қалдым қамырдың. Мен кондитер мешогына салғаннан қазір эклер жасайым. Менде насадка, вупи пай тортына арналған насадка. Араларын өте қатты жақын қылмаңыздар. Енді жаңағы қалған жұмыртқаның сартысын алып, осылай шанышқымен осылай жүргізіп шығамын. Бұл бір жағынан әдемілік береді, бір жағынан жұмыртқаның сарысы, яғни жұмыртқа бізге сондай золотистый корочка береді орысша айтқанда. Енді осы эклерімізді 210 градуста 5 минут пісіреміз, кейін 190 градусқа төмен түсіретін боламыз 5 минуттан кейін. Міне мен пешке 210 градуста 5 минутқа салып жатырмын. Міне біздің эклеріміз 5 минут 210 градуста ұсталды. Енді мен градусын 190-ға төмендетем. Осылай 30 минутта пісіремін. Эклеріміз пісіп жатқанша мен профитролиді пергамент қағазына салып қоямын. Менде насадка мынадай, номері 333. Осылай әдемілеп саламыз. Егер сіздерде ондай насадка болмаса, қасықпен сала берсеңіздер де болады, ешқандай айырмашылығы жоқ. 30 минутқа жетпей, 25 минуттай ұстадым. Біздің эклеріміз дайын болды. Әркімнің пеші әр қалай, сол себептен міндетті түрде қарап, бақылап отырыңыздар. Осындай қызарғанға шейін ұстайтын боламыз эклерімізді. Біреуінде 15 минут кету мүмкін, ал біреуінде 30 минут ұстау мүмкін. Дәл осылай эклерді дайындағандай, енді профитролиді дайындаймыз. 210 градуста 5 минут ұстап, кейін 30 минут 190 градуста пісіреміз. Мынадай қайнатпалы қамырға мен көбіне қайнатпалы кремді пайдаланам. Ол өте дәмді шығады, ал негізі эклерге, профитролиға. Кремді өзіңіздің қалауыңыз бойынша үгушонгыдан, немесе клегейден жасай беруге болады. Егер сіздерге қайнатпалы қамырдың рецепті керек болса, мен астына беріліп қоям. Менің каналымда рецепті бар. Міндетті түрде қараңыздар. Өте дәмді шығады. Енді эклер мен профитроллерімізді шоколадный пастамен жағып шығамыз. Ол үшін мен шоколад пен майды водяной байнада еріттім. Барлығын осылай батырып, осындай шұңқыр ыдысқа жасаймыз шоколадты. Осы барын батып шығамыз. Енді бетіндегі шоколад қатып қалмай тұрған кезде үстіне кокос стружкасын себетін боламыз. Эклеріміз дайын, мен сіздерге ортасын көрсеткім келеді. Міне осындай болып шығады. Кремі барлығы өте дәмді, өте оңай дайындалады. Сіздерге жасап көруге, міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді, әрі жеңіл. Астарыңыз дәмді болсын. Лайк басып тіркеліп қойыңыздар. Әлі де көп рецепттер болады.